Маңғыстау облысының Баутино портында бой көтерген бұрғылау ертінділерін дайындайтын зауыттың әлеуеті зор. Индустрияландыру бағдарламасы аясында ашылған бірегей кәсіпорын халықаралық сапаға сай өнім шығарып, бір ырғақта жұмыс істеп жатыр. Бауыржан 2 жылдан бері осы кәсіпорында инженер болып жұмыс істейді. Жас маман елімізде баламасы жоқ зауыттың арқасында айлық алып, отбасын тарықтырмай асырап отыр. Осы баретті біз бірінші мына көлемдік ыдыстарға жинап алып, сыңар жағында орналасқан біздің құбырлар арқылы біз далада тұрған үлкен-үлкен көлемдік ыдыстарға жинаймыз. Содан ары қарай бұрғылау операциялары болып жатқан аралдар, жерлерге арнайы баржылар арқылы тасымалданады. Зауыт 1 гектар жерді алып жатыр. Мұнда күніне 160 текше метр бұрғылау ертінділері дайындалады. Оны жасау үшін күні-түні 2 ауысыммен 24 адам жұмыс істейді. Ұжымдағы мамандардың 80% жастар. Олар өндірістің қыр-сырын тез меңгерді. Негізгі шикізат сұйық күкіртсутек. Оған химиялық қосындылар қосылып, бұрғылау ертінділері дайындалады. Отандық өнім мұнай өндірісіне аса қажет. Әсіресе бұрғылау операциясы осы ертіндіге тәуелді. Күкіртсутекті сұйықтық сыйымдылығы 40 тонналық бірнеше қазандыққа жиналады. Кәсіпорын аумағында одан бөлек тағы осындай 12 бөшке бар. Оларда құрғақ өнім сақталған. Компания ТО Казымай. Біздің зауыт мемлекеттік бағдарлама аясында ашылды. Жоба құны 2 миллиард 150 миллион теңге. Қазір кәсіпорын жүйелі жұмыс істеп тұр. Елбасының осындай өндіріс орындарын көбейтіп, халықты жұмыспен қамту керек деген тапсырмасын абыроймен жүзеге асырып жатырмыз. Оны әрқашанда мақтан етеміз. Зауыттың жылдық жобалық қуаттылығы 84 мың тонна. Тұтынушылармен алдын ала жасалған келісімшартқа сай, енді межелі тапсырма уақытылы жүзеге асырылатын болады. Жазира Бүл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.